Алматы облысы Талғар ауданындағы мектептердің бірінде жұмыс істейтін есепші бюджет қаражатын жымқырған. Ол қызметкерлердің жалақысын туыстарына аударғаны анықталды. Шығын 90 миллион теңгеден асады. Қазір қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Ал Таразда бұған дейін мемлекет қаржысын жымқырып сотты болған бөлім басшысының тағы бір қылмысы анықталды. Зият Тұрсынұлы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімін басқарып тұрған кезінде жол жөндеуге бөлінген 34 миллион теңгені ұрлаған. Сот бұрынғы мемлекеттік қызметкерді кінәлі деп танып, 8 жылға бас бостандығынан айырды. Еске салсақ, күдікті былтыр тамыз айында 116 миллион теңге бюджет қаражатын жымқырған үшін қамауға алынған еді. Тараз қаласында үш кешен орташа жөндеуге бөлінген бюджет қаражатын жасалды деп жалған құжаттарға қолданылған. Жасалмаған жұмыстарға ақша төленген. Қазір таңда шыққан үкім бойынша тағылған айыптағы мемлекетке келтірілген 34 миллионнан астам шығын сотталғандармен толық өтелген тергеп-тексеру кезінде алдыңғы сотталғы бойынша мемлекетке келтірілген шығын өтелмеген.